Шымкентте эпидахуал алаңдатушылық туғызуда. Қаланың бас дәрігері дабыл қағып, сақтық шараларын қатаң сақтауға шақыруда. Сандарды сөйлетсек, жыл басталмай жатып 100-ден аса азамат жұқпалы дертке шалдыққан. Күніне 10 адамнан инфекция анықталып отыр. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары және қонақтары, Шымкент қаласында эпидемиологиялық жағдай алаңдатушылық туғызып жатыр. Қазір таңда жыл басынан бері 200-ден аса адам коронавирус індетін жұқтыруда, пневмония одан көп. Сол үшін қазір біз жұмысты күшейтіп жатырмыз. Қанша ескерту жасалса да, сала мамандары санитарлық талаптардың әлі де сақталмай жатқандығын айтады. Әсіресе қоғамдық тамақтану орындарын ұмыт қалдырған деп отыр. Жыл басталғалы 35 тамақтану орны карантиндік талаптарды сақтамаған үшін жазаға тартылған. Біздің қаламыздың тұрғындарының арасында қанша дегенмен осы карантин режимді сақтаңдар деп айтқанменен біздің халқымыз көбісі тыңдамай, маска кимей, мынау тойханаларда, мейрамханаларда той томалақ, құдалық, беташар немесе жаңағы қайтыс болған адамдар болса, солардың 7-40 деген іс-шараларда жайлап жүргізіліп жатқан нелер бар, реті бар. Ол қасақана карантин режимді бұзушы тұлғаларға жаңағы мониторингтер тобы біздің басқармаларға, біздің қызметтің басқармаларына шұғыл хабарлама түсіреді. Сол шұғыл хабарламаның негізінде оларға әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425 бабының 1-ші бөлігіменен айыппұл шығарылып жатыр. Айту тек Шымкент әзірге жасыл аймақта, десе де сала мамандары бұл індеттің әлі де болса қауіп төндіріп тұрғандығын айтады. Сақтық шараларын қатаң сақтауға ескертеді. Аяулым Төреханқызы, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нарньюс.